Баршаңызға қайырлы күн, достар! Бүгін осындай өте дәмді барни тәттісін үй жағдайында балаларымен бірге дайындадық. Қажетті заттардың мөлшерін описанияға жазатын боламын. Алдымен жұмыртқаға қантымызды салып, оған сұйық майымыз бен сүтімізді құйып, араластыратын боламыз миксермен немесе блендермен. Ванилин мен разрыхлительді елегіштегі ұнға салып, араластырып, шетінен қосатын боламыз. Осылай бірінші манағыларды араластырып аламыз, содан кейін барып, ұнды үстіне шетінен қосып отырып, араластырып, массасын дайындап аламыз. Мінекей осындай бізде қоюлау теста пайда болады, оның бір ас қасығын алып, бөлек салып аламыз да, оған кішкене қасықпен какао салып, араластырып, шоколадный масса шығарып алатын боламыз. Мінекей қараңыздар, осылай араластырсаңыздар шоколадный болып шыға келеді. Енді осындай менде барнидің формочкасы бар, силиконовый, оған майды жағып, жабысып қалмау үшін майымызды жағып, осылай мен қапшыққа құйып алдым шоколадный тестіні оңай болу үшін, аяқ қолдарына ғана осыны жағатын салатын боламыз. Содан кейін қалған тестімізді осылай 2 ас қасықтан салып отырамыз. Алғаш рет жасағаннан күшті шықты, маған ұнады, сіздерде жасап көріңіздер, осындай күмпиіп, көтеріліп, дәмді болып шығады барнейміз. Негізі ортасына сгущенка немесе тағда басқа заттарды қосуға болады дүкендегіде етіп, бірақ менің балаларым именно ортасына бірдене қосылғанды жемейтін болғандықтан мен осылай жасадым. Ақырындап аласыздар, мінеке қараңыздар, өте дәмді көтеріліп, күшті болып шықты. Достар, менің рецептерім ұнап жатса, лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Күн сайын менің жаңадан шыққан рецептерімді жіберіп алмаңыздар. Қош сау болыңыздар, назарларыңызға рахмет!